Ланкестердің лаңына жол ашқан ғаламтор интернеттің шексіз мүмкіндігі еліміздегі түрлі жарылыстардың болуына, Сирияға жастарымыздың соғысуға аттануына себеп. Бүгін бұндай қорытындыны ланкестік пен экстремизм мәселесін зерттеу орталығының басшысы жасады. Бізге, біздің қоғамға қарсы жұмыс істеп жатқан осындай сайттарды ішке әрекет етін оны жабу керек. Ол бір, екінші жастармен жұмыс істеу. Мына біздің елде жаңа көрдіңіз ғой ана инфограммадан. Былай айтқанда жайбарақат жүріп жатқан еліміз. Беспечность деп жаңа көрдіңіз 82%. Ойда ешқандай жоқ, бір жан жақтан келетін қауіпті ойлап жатқан қоғам жоқ, бірақ қауіп міне біздің басығымыздың алдында тұр. Мамандар осылайша бүгінгі қоғам енжар деп отыр. Оған дәлел қауіп деңгейі қандай деген сұраққа сауалнамадағы респонденттердің 72% төмен деп жауап қатқан екен. Сондай-ақ күштік құрылымдардың экстремизмге қарсы дайындығының төмендігін 78%-мен өлшепті. Көпшіліктің құзырлы органның қауқарына сенімсіздік білдіруі заңды дейді сарапшылар. Себебі олар саяси полиция қызметін атқарып кеткен. Негізі құзырлы органдардың негізгі зейін қоятыны біздің сол саяси оппозиция ғой. Саяси оппозиция, ұлтшылдар. Және діни мәселені шешудің орнына шетел елдерінің құзырлы органдарының осы жердегі іс-әрекетін алдын алудың орнына көп назарды қазіргі мына ашық саясатта жүрген қоғам белсенділеріне қарсы неткенде бағытталған. Ғалымдардың зерттеуіне сүйенсек, қолға қару алатын радикалды діни топтарға өтуге бейімділердің 60%-ын әлеуметтік жағынан қорғалмаған жандар құрайды екен. Жезқазғандық қоғам белсендісі Берік Жағып барып, бұл көрсеткішпен келіседі. Себебі туған шаһарымнан 40 жас шамға жетіскеннен кеткен жоқ дейді. Қазақмыс компаниясы соңғы кезде өзінің өндіріс ошақтарын жауып отыр. Жастар егер жұмысын таба алмаса, өзінің орнын таппаса, бұл қалады. Олар сол себептен ғана кетеді. Бізге мәліметтер келіп жатыр. Мынау акиматтан мектептердегі колледж институттағы намаз оқитындардың тізімдерін жинап жатыр деп. Содан соған қарағанда қазірде намаз оқитын адамдарға қудалау болайын деп сияқты. Сондай-ақ зерттеу нәтижесі халықтың 73% дін жайлы ақпарды ғаламтордан алатынын көрсетіпті. Имамдар көмегіне қазақстандықтардың бар жоғы 6% ғана жүгінеді екен.